Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламызда көп балалана төрт баласымен далада қалудың азақ алдында тұр. Елімізде ішімдікке қатысты заңнама айтарлықтай күшейтілді. 24 маусымда Қарағанды облысы қаржы департаменті бұрынғы қала әкімі Мейрам Смағұловқа қатысты қылмыстық іс қозғады. Қаламызда көп балалы ана төрт баласымен далада қалудың азақ алдында тұр. Қарағандылық Хандога отбасы кәмелетке толмаған бүлдіршіндерімен бірге 12 шаршы метрлік бөлмеде тұрып келеді. Ал жақында бөлменің иесі келіп, жерін босатуда талап еткен. Баржағы 12 шаршы метрді құрайтын бөлмеге Хандога отбасы осыдан 13 жыл бұрын қоныстанған еді. Кеңінен баспанасын кеңейтпек болған ойлары іске аса қоймапты. Осыдан 2 күн бұрын бөлменің заңды иесі пайда болып, аптаның соңына дейін орынды босатуды сұраған. Вот когда я встала, 10 жылдан бері жүзін көрсеткен жоқ. 30-35 жастағы Бағлан Асанов есімді жігіт келіп, бізге аз уақыт ішінде бөлмені босатуды талап етті. Ал біз келгенде бұл бөлменің қарызы бастан асатын. Біз оның барлығын төлеп тастадық. Көп балалы отбасының тұрып жатқан жеріндегі жағдайы көңілді көншітпей, төрт баласын тоңдырып алмас үшін атана жерде ұйықтауға мәжбүр. Өйткені бөлмедегі температура даладағымен бірдей көрінеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінен көп балалы ана ретінде кезекке тұрған Жанна тек 12 шаршы метрлік бөлмені өз атына тіркеп беруін сұрайды. Позволить себе купить квартиру я не могу. Мен пәтер сатып ала алмаймын, ипотекада алуға шамам жоқ. Әкімшіліктегілерден тек осы шағын бөлмені менің атыма ауыстырып берсе екен деймін. Біздің басқа баратын жеріміз жоқ. Ал бұған дейін еш әрекет жасамаған шенеуліктер бұл жолы көпбалалы Хандога отбасын қадағалауға аламыз деп уәде берді. Десек те мәселе жақын арада шешіле қоймаса анық. Азамат Асановтың қолындағы ордер бойынша жандағы пәтерге біз әкімшілік тарабы қазір сотқа шығамыз. Үйді жалға алу құқығын жоғалтсын деген шешіммен. Сот шешімі шыққан соң әрі қарай Хандова Азаматшаның атына бекіту іс-шаралары қарастырылады. 2004 жылғы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бұрынғы басшысы Әубәкіровтың ауызша бұйрығымен Хандога отбасына мына пәтерді берген болатын. Десек те құзырлы органдардың жіберген қателігінен қазір көпбалалы анаға жаңа мәжілістің заңын күтуге тура келеді. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал елімізде ішімдікке қатысты заңнама айтарлықтай күшейтілді. Біріншіден, сатуға болмайтын орындардың тізімі көбейсе, екіншіден, 30 градустан жоғары ашшылығы бар спирттерді кешке 9-дан түскі 12-ге дейін сатуға тыйым салынып отыр. Ал соңғы өзгеріс бойынша балабақшалар мен мектеп мекемелерінен 100 метр қашықтығы жоқ жерде орналасқан дүкендерге алкогольді ішімдікті сатуға лицензия берілмейді. Салық департаментінде талқыланған жаңа өзгерісті Гүлназия Мейірханқызы баяндап көрсін. Күлдіріп кіріп, бүлдіріп шығатын араға таулыны дүкендерде сатуға тыйым салынады деген заң жобасына елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осыдан бір ай бұрын қол қойған болатын. Өзгерістің басты тармағында құрамында 30 градустық алкоголь бар ішімдіктер тек белгіленген орында. Атап айтсақ, мейрамхана, дәмханалар мен барларда ғана сатылатын болады. Екіншісі, оны сауда нүктелерінде сондай-ақ кішігірім дүкендерде сатуға 9 сағатқа ғана уақыт берілді. Яғни, кешкі сағат 9-дан ертесі күнгі түскі 12-ге дейін сатуға тыйым салынды. С принятием закона ожидается сокращение теневого оборота алкогольной продукции, уменьшение потребления алкоголя путем ограничения доступа к алкогольной продукции, усиление госконтроля путем внедрения инновационных методов. Заңда сондай-ақ алкогольдік өнімдерді сатуға тыйым салынатын орындар да қарастырылған. Енді мектеп пен балабақша маңындағы 100 метр қашықтықта орналасқан дүкендерде арақ емін-еркін сатылатын болыпты. Балалар мекемесінде білім және денсаулық сақтау нысандарында, дене шынықтыру спорт ғимараттарында, сондай-ақ көлікке май құю бекеттерінде сатуға болмайды. Сонымен қатар алкоголь өнімдерін көтерме және бөлшек саудаға шығаратын субъектілерге жыл сайын лицензиялық алым бекітілмек. Оның құны да қымбаттады. Өндірушілер үшін ол 500-ден 3000 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Ел үкіметі жалпы ішімдік өндіру көлемін қысқартпақшы. Бүгінде ақылдының ажалы ақымақтың базарына айналып отырған ішімдікті тұтынуда еліміз 188 елдің 34-ші орнына жайлы жайғасып отыр. Бұл заңнама аталмыш көрсеткішті артқа шегіндіруге мүмкіндік береді, дейді салықшылар.
Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашетов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. 24-ші маусымда Қарағанды облысы қаржы департаменті бұрынғы қала әкімі Мирам Смағұловқа қызметтік өкілін теріс пайдаланған фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Ол мемлекеттік үйлерді салу мердігері болған UTEX құрылыс компаниясына заңсыз өз үйінің жұмыстарын жөндеткен көрінеді. 2013 жылы UTEX жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорына осы кәсіпорынның есебінен Қарағанды қаласында өзінің жеке үйін жөндеуді заңсыз тапсырған деген күдік тағылуда. Бұл құрылыс компаниясы мемлекеттік несиелік үйлерді салудың мердігері болған осы кезеңде. Алдын ала есептеу бойынша Смағұловтың үйінде UTEX жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жасалған жөндеу жұмыстарының құны 5 миллион теңгеден астам соманы құрады. Қылмыстық тергелуде бізге ақпарат тергеу мүддесіне байланысты жарияланбайды. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жыл сайын өткізіліп тұратын жазғы маусым кезіндегі оқушылардың қауіпсіздігін сақтау шарасын насихаттау жұмысы әлі де жалғасын табуда. Мектеп жанындағы лагерлер мен төменгі сынып шәкірттері қатысқан жиында бүлдіршіндер суда жүзудегі басты қағидалар мен өрт орын алған жағдайда жасалатын алғашқы көмек жолдарын үйренді. Бұл шара жазғы маусымға шыққан бүлдіршіндердің қауіпсіздігін сақтау мақсатында ұйымдастырылды. Мектеп қабырғасынан тікелей ата-ананың қарамағында болатын оқушылардың демалыс мезгілінде немен айналысатындары да басшылықты алаңдатпай қоймады. Ересектерге еріп көлге шомылуға кетіп қалатындардың да ішінде апатты жайдың орын алмауына ешкімде кепілдік бермес. Ғабит Қалдыбеков жылда өткізілетін осындай шаралардың арқасында ағымдағы жылы қаламызда бірде-бір кісі өлімі болмағанын айтып, барша бүлдіршінді қадамдарын аңдап басуға шақырды. Әрбір бала өзінің есепке жеткен шағында суға шомылу тәсілдерін үйренсе, сонда ол да бір қауіпсіздіктің шарасы деп есептейміз. Соны қолға алатын боламыз келешекте. Осындай шараларды өткізе береміз. Әлі алда талай жоспарларымыз бар. Осындай жаз бойы, осындай талмай, бұл тек қана суға шомылу шарасы ғана емес, өрт мәселесі, жаңағы қауіпсіздік шаралары, басқа да төтенше жағдайлар, жол ережелерін сақтау, жолдан өту қазір сондай шараларды ұйымдастырып өткізіп отырмыз. Оқушылар сақтық шаралары сақталмаған жағдайда тыныс алу органдарының көздің тері қабаты зақымданбаудың алғы шарттарымен де танысты. Суға батқан адамның мұрын қуысы бітеліп, дем ала алмауына жасалар жәрдемде бүлдіршіндер үшін үйреншікті жағдай болды. Сүңгір киімдерін киіп алған балалар өздерін құтқарушы қызметкерлердей сезінді. Қарағанды қалалық білім бөлімі мен төтенше жағдайлар басқармасы мамандары ұйымдастырылып отырған шараның маңыздылығы артып, қызығушылығы артқан бүлдіршіндер қатарының көбейгенін мәлімдеді.
в целях обеспечения жизнедеятельности. Біз жыл сайын төтенше жағдайлар басқармасының осындай алдын алу шараларын өткізіп тұрамыз. Қазірдің өзінде бірнеше мектеп шәкірттерін сақтық жолдарымен жан-жақты хабардар қылдық. Оқушылардың барлығы да қатты қызығушылықтарымен атсалысып, төтенше жағдай мамандарына білгісі келген сұрақтарын жаудырып жатты. Жазғы маусым кезіндегі балалар өмірінің сақтығы біз үшін өте маңызды. Суда жүзудің қауіпсіздігімен айтып келмейтін өрт салдарынан құтқарудағы шараларды тамашалауға бірнеше мектеп шәкірттері қатысты. Төтенше жағдай орын алғанда арнайы көмекке келетін мамандардың көрсеткен амал тәсілдерінен көп нәрсе үйрендік, дейді оқушылар тарапы. Бұл шараның маңызы өте зор деп ойлаймын. Әлі де білмеген нәрселерімді бүгін осы шарадан үйрендім. Бұндай шаралар өте жиі өтіп тұрсын деймін. Бұл шара маған өте қатты ұнады. Аталмыш шара осы уақытқа дейін нөмірі 86-41 мектептерде нөмірі 3-6, 10-81 оқу орындар оқушыларының қатысуымен өткізілген болатын. Мамандардың айтуынша, бұл игі шара әлі де болса өз жалғасын тауып, оқушылар өмірінің қауіпсіздігін арттыра түспек. Мақсат Бисенаев, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Жұмабай, 1-ші Қараған телеарнасы. Қаламыздағы орталық саябақта 6 шілде күні орасан зор фаер-шоу өткізілмек. Жалынды шеберлер байқауы Қарағанды қалалық ішкі саясат бөлімінің тапсырысы бойынша қолға алынып, жарыста республика көлеміндегі өнерпаздар тырнақалды туындыларын ұсынбақ. Байқауға еліміздің әр аймағынан талантты жастар жиналмақ. Жалпы қатысушылардың саны 50-ді құрап, өзара өнерлі жастарды анықтайтын болады. Халыққа танымал әртістер қатары гала-концертте жиналған қауымның көңіл күйін көтеру мақсатында шығармашылық қойылымдарын ұсынады. Сонымен қатар жергілікті өнерпаздарға өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп, біліктіліктерін арттыруға септігін тигізбек. Что является необходимым условием для организации такого шоу. Мероприятие большое. У нас фестиваль будет проходить в общей сложности 5 дней, то есть день приезда, это сегодня 2 число. Мастер-классы 3-4 июля, 5 число – это общий прогон, генеральная репетиция. 6 июля мы приглашаем всех карагандинцев на набережную Центрального парка в 20:00, для того, чтобы они могли увидеть огненное шоу. Сайыстың аққарасын анықтап, төредей төрелігін беретін қазы Мәскеу қаласынан осы кешті тамашалауға арнайы келіпті. Халықаралық деңгейдегі шеберлер қазақстандықтарды да өз білгендерімен бөлісіп кетуді жөн көрген. Тіпті олардың ішінде бірнеше жарыс жеңімпаздары да бар көрінеді. Непосредственно мы в первую очередь будем проводить мастер-классы. Марьян будет проводить мастер-классы по веерам. Я по обращению с огненными шестами спарным. Кроме этого, также будут мастер-классы проходить по паям. Что будут показывать участники, для нас пока секрет. Барлық қатысушылардың өнерін Мәскеу қаласынан келген әділ қазалқасы бағалып, үш мықты топты анықтамақ. Сонымен қатар шебер қолдылар қатарынан үш адамның еңбек үздік деп танылып, бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабазов, Гауһар Жұмабай, 1-ші Қараған телеарнасы. Ал жемқорлық әрекеттерге жол бермеу мақсатын көздейтін айқын жобасы қолданысқа енгізілді. Облысымызда былтырғы жылдың 1-ші сәуірінен бастап өз жұмысын бастаған жүйе аймақтық деңгейдегі барлық мемлекеттік органдар Қарағанды облыстық мәслихаты мен моноқалаларда қамтып отыр. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің бастамасымен қолға алынған айқын жобасы осыдан тура 2 жыл бұрын Астана қаласындағы орталық мемлекеттік органдарда басталған еді. Оның ерекшелігі интернет желісі арқылы азаматтар мен заңды тұлғалардың өз өтініштерінің қаралу барысын бақылай алуында. Жаңа жобаның жұмыс істеу механизмі өте қарапайым болып келеді. Мәселен, арызданушы мемлекеттік органға тікелей жазбаша жүгінгенде оның өтінішінің тіркелгені туралы кепілдік беретін 18 таңбалы бірегей нөмірі бар талон алады. 2013 жылы мониторинг жүргізудің нәтижесінде денсаулық сақтау басқармасымен екі өтініштің қаралу мерзімі бұзылғандығы анықталды. Мысалға Жұмашева өтініш түсірген, ол кісі өзі тікелей жүгінгендіктен ол кісіге бірегей номер бар талон берілген, бірақ та бұл өтініштің қарау мерзімі бұзылғандығын біз жаңағы айтып кеттім ғой, мониторинг арқылы анықтап білдік. Бұл заңбұзушылық бойынша тәртіптік іс қозғалып, ол тәртіптік іс қарауға денсаулық сақтау басқармасына жіберілді. Өскемен қаласында жас жол сақшылары арасында халықаралық дода ұйымдастырылып, шаһарымыздың намысын 101-ші мектеп оқушылары қорғады. Олар жалпы командалық есепте 3-ші орынға қол жеткізіп, Қарағанды облысының абыройын асқақтатты. Толығырақ тілші бейнематериалында.
Жас жол сақшылары арасындағы халықаралық жарыс биыл осымен 14-ші рет ұйымдастырылып отыр. Осы байрақты бәсекеге республикамыздың барлық аймақтарынан жиналған жас сақшылармен бірге тәжікстандық ресейліктер қатысып бақтарын сынады. Республикалық слетте біз 3-ші орын алдық. 1-ші орынды Қостанай облысы алды, 2-ші Қызылорда облысы алды. Біз үгіт бригада, строевой смотр және ережелерде 1-ші орын алдық. Біздің видеоролик 3-ші орын алды. Кеншілер шаһарының намысын қорғаған қилыс командасы жалпы есепте қолаға қол жеткізсе, бірнеше кезеңдердің алтынын алқалады. Соның ішінде әкімшілік полиция қызметкерлері дайындаған бейнероликте үздік үштікке кірді. Сәуір айының 22-сінен бастап 30-на дейін республикалық жас жол инспекторлары конкурсы өтті. Сонда біздің 101-ші лицей 3-ші орында алды. Қалалық, облыстық, республикалық жас жол сақшылары арасындағы долаулардың жүлдегерлері келер жылдары да биіктен көрінетіндіктерін атап өтті. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Гаухар Абдрахманова 1-ші қараған телеарнасы. Кезекті спорт жаңалығына берек. Шаһарымыздағы жастар спорт кешенінде мектеп оқушылары арасындағы үстел теннисі жарысына 10-ға жуық команда қатысты. Командалық есептің көшін турнирге барынша дайындалған Қарағанды облысы бастады. Шымкенттік шеберлер күміске қол жеткізсе, алматылықтар үздік үшті қорытындылады. Үстел теннисінен мектеп оқушылары арасындағы спартакиада 7-ші рет өткізіліп отыр. 2000 жылы 1-ші жарыс Қостанай қаласында тұсауын кесе, қалған алтау кеншілер шаһарында байрағын көтерген. Осыдан 2 жыл бұрын өткен додада жерлестеріміз командалық есепте есесін жіберіп, шымкенттік команда 6 жүлдеге қол жеткізген болатын. Біз 10-ші ғасырдан облыстан келіватырмыз, Шымкент қаласынан, облыстық теннис орталығынан. Общий командада бізде 4 қыз, 4 бала. 7-ші спартакиада болды. Біз алдында бір екі чемпионат алғанбыз, бас жүлдені командалық есепте. Енді командалықта ойнадыңыз, құдай қаласа результат бар. Енді бүгін сағат уже бір екі ойнан кейін уже мәлім болады не болатынын. Бүгінгі жарыста да ежелгі бітпес қарсыластар кездесті. Финалдық бәсекеде кеншілер шаһарының қыздары мен шырайлы өлке Шымкенттің аурулары өзара бақ сынасып, қарағандылықтар үстел теннисінен мықты екендігін дәлелдеді. Кеше Қарағандыда жазғы спартакиада басталды. Спартакиадаға 10 областар айналысады. Біз финалда ойнады. Финалда оңтүстік Қазақстан командасы болды. Қазір біз аяқталды. Біздің командамыз 1-ші орын алды. Дүбірлі дода келер жылдары да жалғасын тауып, жас балғындардың үлкен спортқа деген ынтасын арттырмақ. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова 1-ші қараған телеарнасы. Бүгінге айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.